30 тамыз Қазақстан Республикасының ата заңы күні. Бұл күн Қазақстан Республикасы мекендейтін барлық ұлттардың мерекелейтін мемлекеттік мерекесі. Жалпы конституция деген сөз латын тілінен аударғанда құрылыс деген мағынаны білдіреді. Яғни біздің өміріміздің, біздің тыныс-тіршілігіміздің, біздің ұлт болып мемлекет құруымыздың айғағы. Енді сәл ғана шегініс жасап, ата заңымыздың тарихына тоқталсақ. Ең алғашқы Қазақ хандығының тұсында біздің ішкі және сыртқы саясатымыздың нығайған кезі Қасым ханның тұсында болды. Қасым хан өзінің билік құрған жылдары заңдар жинағын жарыққа шығарып, ол халық арасында Қасым ханның қасқа жолы деп аталды. Бұл заң қазақ арасындағы бұрынғы әдет құрпымыздың ережелері негізінде жасалды. Қасым ханнан кейінгі аталатын тағы бір есім Есім хан. Есім хан да қазақтың хандарының бірі, Шығай ханның баласы, атақты Тәуекел ханның інісі. Есім ханның атына байланысты халық арасында көптеген аңыз деректер, әпсаналар ел арасында тараған. Ел ішінде Есім ханды еңсегей бойлы ер есім деп те атайды. Осы Есім хан тағы да Қасым хан сияқты өзінің заң ережелерін жасап, оны Есім ханның ескі жолы деген атпен халық арасына таратты. Тәуке хан халық арасында жеті жарғы ережесін жарыққа шығарды. Жеті жарғы деген сөз дәлме-дәл аудармасында жеті ереже дегенді білдіреді. Тәуке ханның тұсындағы бұл заңдарды ел арасында Тәуке ханның ережесі немесе Тәуке ханның заңдары деп атаған. Жеті жарғы ережесінің нақты авторы кім екені белгісіз. Тарихи деректерге қарағанда Күлтөбенің басында бүкіл 300-дің билері қосылып, осы ережені Қасым ханның қасқа жолын, Есім ханның ескі жолын біріктіріп, жеті жарғы ережесін жарыққа әкелген екен. Енді сіздердің назарларыңызға жеті жарғы мемлекеттік және құқық ескерткіші атты мына кітапты ұсынып отырмын. Бұл кітаптың авторы Жамбыл Омарұлы Артықбаев деген заңгер ағамыз. Бұл кітап Алматы қаласындағы жеті жарғы баспасынан жарық көрген. Яғни осы аталмыш кітапта жалпы жеті жарғы деген атау нені білдіреді, жеті жарғы ережесінің тарихы, жалпы оның шығу себептері сияқты Қасым ханның қасқа жолы туралы, Есім ханның ескі жолы туралы көптеген деректер мен ақпараттар мен қаныға аласыздар. Жеті жарғы ережесі жеті заңнан тұрады делік. Сол заңдарды санамалап айта кететін болсақ, ол жер дауы, екінші заң отбасы заңы, үшінші әскери заң, төртінші сот заңы, одан ары қарай қылмыстық істер заңы, құн заңы және жесір дауы заңы. Мысалы үшін айтатын болсақ, егер ер адам шейіт болатын болса, ер адамның құны 100 жылқы және 6 түйе болған. Яғни бұл жерде ер адам жас па, кәрі ма, бай ма, кедей ма, бұл жағына қарамаған, яғни бұл бітім барлығына бірдей кесілген екен. Келесі бір кітап Қанапия Омарханов деген заңгер ағамыз «Қазақ елінің дәстүрлі құқығы» деген тамаша кітапта біздің ежелгі заңымыздың тарихына, дәстүрлі құқық заңдарына, дәстүрлі құқықтың қайнар көздері, соның ішінде қандай жағдайда біздің ата-бабаларымыз қандай жазалау шараларын қолданған екен, сол туралы осы кітаптан біле аласыздар. Мысалы үшін құн төлеу жазасы, айыпқа тарту жазасы, айыпкерді құлдыққа беру, дүние мүлікті алу және қауымнан қуу дейді. Міне осындай заң жүйелерімен, жалпы жазалау шараларымен таныса аласыздар. Сіздерге ұсынған жеті жарғы кітабында мен сіздердің назарларыңызды аудара кетейін деп отырмын. Біздің салт дәстүрімізге қатысты танымдық материалдар берілген. Мысалы бізде сұрап алу кәделері деген бар. Оған не жатады деген сұрақ туады. Немеуірін сұрайды, сауға сұрайды қазақта, сыралға сұрайды, байғазы сұрайды, қолқа сұрайды, телім сұрайды. Телім дегеніміз жас келіп өлген қадірлі адамдардың киімін сұрау
телім сұрау деп аталынады екен. Бұйым тай сұрайды, от сұрайды дейді. Осындай бізде сұрау дәстүрі бар. Сонымен қатар жан беру, ант беру деген бар. Қазақта ант беріп жатады. Енді осыны қайталамаймын. Егер осындай жасасам, жақсылық көрмей кетейін. Құдай менің жазамды берсін деген сияқты ант беру жазалары сонау біздің Тәңірге табынған, дінге сенген, дінді қабылдаған замандардағы ата-бабамыздың келісім сөзі болған. Яғни ант беру және жан беру деген ұғымдар содан қалған. Жалпы жан беру дегеніміз өзіңнің жақыныңның, ағайыныңның, руласыңның алдында өзіңнің жаныңды құрбан етуге дайын екендігін көрсету дейді. Жан беру құрбы ол биік төбенің басында, ел назарындағы еңселі жерлерде, қырда болмаса биік басында немесе сол жанында өтеді екен. Жиналған қалың ел алдында жан беруші өзінің туысының ақтығын жақтай сөйлеп, ант беру сөздерімен өзінің рәсімін аяқтаған. Яғни ант сөздерін мен сіздерге айтып өттім. Егер өтірік айтсам, Құдай атсын, о дүниеде иман бермесін, бұл дүниеде жақсылық көрмейін деген қарғанған сөздермен аяқталған екен. Яғни ант беру, жан беру деген ұғымдар бүгінгі заманда пайдаланылмайды. Біздің енді ежелгі ата-бабаларымыздың осындай әдет ғұрыптары болған. Енді 20-шы ғасырға оралатын болсақ, біздің 20-шы ғасырдың басында алаш зиялылары бәрімізге аян, Әлихан Бөкейханов бастаған ұлт зиялылары қазақ елін дербес мемлекет қылуға күш салды, соны армандады. Сол Әлихан Бөкейханов ұлт зиялысы Барлыбек Сырттанов деген азаматқа қазақ елінің алғашқы уставын жаздырған екен. Барлыбек Сырттанов ол Жетісу өңірінен шыққан азамат, халық арасында Барлыбек, Тұрлыбек, Сырттановтар деген атпен танымал ұлт қайраткерлері. Осы қазақ елінің уставын жаза отырып, ең алғашқы біздің конституциямыздың ең алғашқы нұсқасын жазып шыққан. Барлыбек Сырттанов 1910-1914 жылдары Алашинский деген лақап атпен Айқап журналында көп деген кесекті мақалаларын жариялап отырған. Енді Барлыбек Сырттанұлы деген мына кітапты мен сіздердің назарларыңызға ұсынғалы отырмын. Барлыбек Сырттановтың өмірі мен шығармашылығына арналған кітап 2009 жылы жарық көрді. Бұл кітапты жазған жас алаштанушы Елдос Тоқтарбай деген азамат, мемлекеттік дарын жастар сыйлығының лауреаты. Қазақ елінің уставы 4 бөлімнен және 28 баптан тұрды. Оны атап өтер болсақ, Қазақ елі республикасының жеке болу турасында, 2-ші бөлімі адам баласының құқы турасында, 3-ші қазақ жері турасында және сот турасында. Міне осындай 4 бөлімнен тұратын Қазақ елінің уставын жазған Барлыбек Сырттанов әлі күнге дейін қазақтың есінде, халқының есінде. Міне сол ұлт зиялыларын ұлықтап осындай тамаша кітаптарды дүниеге әкеп жүрген азаматтарымыз бізде баршылық. Енді жалпы біздің ата заңымыздың тарихы туралы айтып жатқан кезде Абайдың заңгерлігі туралы айтпау мүмкін емес. Абайды біз ақын ретінде білеміз, ұлы ойшыл философ ретінде білеміз, бірақ та Абайдың заңгерлігі туралы көп жерде айтыла бермейді. 1885 жылы Қарамолда съезі жарияланып, сол жерде бүкіл бес дуанның болыс билері бас қосады. Міне осы туралы белгілі абайтанушы Асан Омаров өзінің монографиясында жазып өтеді. Сол бес дуанның болыс билері бас қосқан үлкен Қарамола съезінде Абай заңдар жинағын дайындап әкелген. Ол заңдар жинағы 73 баптан тұрады. Оны 3-4 күннің ішінде жазып дайындаған екен. Осы заңдар жинағын оқып танысқан бүкіл болыс билер бір ауыздан мақұлдап заңның аяғында өздерінің қолдарын қойған екен. Яғни бұл туралы сіздер Өтепберген Ақыпбекұлы деген осына тамаша кітаптың қара қылды қақ жарған деп аталатын
тамаша кітаптың ішінен осы Абайдың заңгерлігі туралы таныса аласыздар. Бұның ішінде жалпы шешендік сөздер, билердің шешендік сөздер арқылы елге бітім айтуы, елді билеуі, жалпы сол кездегі сот процестері қалай болған, ұлақын Абайдың заңгерлігі, Барлыбек Сырттанов және Қазақ елінің тұңғыш конституциясы деген тамаша бөлімдер сіздерге ата заңымыздың тарихы туралы ақпарат береді. Жалпы біздің ата заңымыздың осындай тарихы бар. Алаш ұмтылысынан кейін республикамызда бірнеше конституциялар болғаны белгілі. Олардың алғашқысы 1926 жылғы 18 ақпандағы Қазақ АССР конституциясы болатын. Кейінгі конституцияның бірі 1937 жылғы 26 наурыздағы конституция. 40 жылдық тарихы бар конституцияны 1978 жылғы кемелденген социализм атты конституция басты. Осы КСРО кезіндегі конституциялардың барлығын жинақтай отырып, 1993 жылғы 28 қаңтардағы конституциямыз өмірге келді. 1992 жылдан бастап арнайы конституциялық кеңес құрылып, бұл конституцияның жобасы жасала бастады. Әрине, 1991 жылы 16 желтоқсанда Қазақстан Республикасы тәуелсіз егемен мемлекет атанғандықтан өзінің конституциясы болуы керек еді. Осы конституцияны жобалаған кезде оны талқылау үшін мерзімді басылымдарда, яғни газет пен журналдарда жариялай бастады. Осылайша халықтың қолдауын тапқан бұл ата заңымыз 1993 жылы 28 қаңтарда бекітілді. Бірақ дегенмен де президент те, парламент те бұл ата заңымыздың ұзаққа бармайтындығын іштей сезді. Себебі заман талабына сай болмады, КСРО кезіндегі көзқарастар сақталып қалды, және де мемлекетті нығайту мен күшейтуде, оның экономикасы мен дағдарыстан алып шығып бағыттары, сонымен қатар демократиялық институттарды да дамыту қарастырылмаған еді. Ең бастысы, адамның құқықтары туралы ешқандай да баптар бекітілмеген болатын. Осы олқылықтардың барлығын ескере отырып, 1994 жылы қайтадан қазақстандық заңгерлер жаңа конституцияны құруды бастады. Бұл бүгінгі ата заңымызды жазуда көптеген ерекшеліктер мен қызықты оқиғалар болды, дейді елбасы. Бұл конституцияны жазу кезінде мен Латын Американың, Азияның, Европаның барлық елдерін басы қосқанда 20 мемлекеттің елдерінің тарихын, олардың конституциясын және адам өмірлерінің тұрмыс тіршілігін, әл-ауқатын барлығын зерттей отырып, өзіміздің қазақ халқына тән ерекшеліктерді ескере отырып, осы жаңа конституцияны құруға бет бұрдым, дейді. Осы біздің бүгінгі ата заңымызға қазақстандық заңгерлермен қатар француздың екі саясаткері де ат салысты. Бүгінгі біздің конституциямыз, онда айтылғандай, Қазақстан Республикасы демократиялы, зайырлы, әлеуметтік құқықтық мемлекет. Оның ең басты құндылығы адам, адамның өмірі, құқықтары мен бостандықтары. Оның ең қайнар көзі халық. Және де президентке, президенттің билігі күшейтілді. Сонымен қатар парламенттің да күші кеңейтіліп, екі палатаның спикерлерінің қызметтері де өседі, және де иерархия бойынша тұрған премьер-министрден да жоғары қойылды. Осылайша бүгінгі біздің ата заңымыз бекітілді. Алдарыңызға ұсынып отырған конституциямыздың жаңа кітабы Нұр-Сұлтан қаласында басылып шыққан. Бұл жинақ ең алдымен елбасымыздың сөзімен басталып, бүгінгі президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевтың алғы сөзімен жалғасады. Халқымыздың заң үстемдігіне, адамдардың негізгі құқықтары мен бостандықтарын қамтамасыз етуге ұмтылысы төл тарихымызда айқын көрініс тапқан. Озық әлемдік тәжірибені, тарихи және ұлттық дәстүрлерді арқау еткен Қазақстан конституциясы халқымыздың бірлігі мен мемлекет тәуелсіздігінің берік негізі саналады.
біздің ата заңымыз өзінің беріктігін және сенімін паш ете білді. Сіздердің назарларыңызға ұсынып отырған кітап көрмесінде сіздер конституциямыздың толық нұсқаларымен таныс бола аласыздар. Әрине, бүгінгі күнге дейін көптеген өзгертулер енгізілді. Міне, соның барлығын осы көрмеден таныс болу мүмкіндіктеріңіз бар. Олай болса, құрметті достар, Қазақстан Республикасының Конституция күні құтты болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.